Хабарымызды жалғастырамыз. Сапасы жақсы, бағасы қалта қақпайтын көліктер. Бүгін қаламыздағы Вивага Лада автоорталығы өз тұтынушыларына арнап ашық есік күнін өткізді. Онда JC модельді машиналарының үш түрі 4% жеңілдетілген несиемен сатылымға қойылды. Шарада темір тұлпарлардың екеуі өз иелерін тауып та үлгерді. Толығырақ әріптесім Байболат Култанов жалғастырады. Қала тұрғыны Жандос Қайып машина сатып алуды бұрыннан армандапты. Сондықтан ол Вивага Лада авто орталығында ашық есік күні өтетін естіп бірден осында келген. Жас жігіттің көздегені мына GAC S5 темір тұлпары. Оның айтуынша көліктің сапасы жақсы, бағасы да қалта қақпайды. Я никогда не приобретал новый автомобиль. Мен бұған дейін жаңа машина алған емеспін. Міне, бүгін соның зәті түсейін деп тұр. Көлік маған ұнады. Ішкі безендіруі тіпті тамаша. Заманауи автомашиналарға тиісті жабдықтардың барлығы бар. Жалпы қаламыздағы Вивага Лада авто орталығында GAC көліктерінің үш түрі бар. Олардың бөлшектері Қытайдікі болғанымен Қостанай қаласында жиналады. Орталық қызметкерлері бұл темір тұлпарларды Сарыарқа автопром зауытынан қараша айында сатып алыпты. Қазірдің өзінде мұнда 15 машина саудаға қойылған. Әсіресе қазақстандық сатып алушыларға GAC S3 модельді көлік түрі ұнайды екен. Данный автомобиль. Бұл көлік өзінің сырт пішінімен ақ сатып алушылардың назарын бірден өзіне аудартады. Машинаның ішіне келетін болсақ, итальяндық үлгімен әдемленген. Барлық бөлшектері ұқыпты орналастырылған. Іште отырған адамдарға еш кедергі жасамайды. Ал жалпы көліктің қуаттылығы 33 аттың күшімен пара-пар. Жанар жағармай жағу көлемі 1,5 литр. Бағасы 3,750,000 теңге тұрады. Сондай-ақ тұтынушылар көліктерді 4% жеңілдетілген несиемен сатып ала алады. Ол үшін жеке куәлігіңіз бен облыс аумағында тұратыныңызды растайтын тіркеу құжаты болса болғаны. Біздің машиналарды сатып алу үшін 5-1 банктен несие алуға болады. Ол тұрғындарға берілген үлкен мүмкіндік. Сондықтан көлік сатып алушыларға уақытты босқа жібермей, Вивага Лада автоорталығына келулеріне кеңес беремін. Мұнда көліктердің ақ, қара және күміс түстілері бар. Бір айдың ішінде бұл машиналардың 5-і сатылыпты. Оның 2-і бүгін өз иелерін тапты. Байболат Култанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.